Сәлем достар, сіздермен бірге Sinex Trade арнасы. Бүгін біз сіздермен бірге швейцарский франк, японский иена валютасына анализ жасайтын боламыз демо шотпен. Олай болса біз бастаймыз. Достар, мұнда бізде швейцарский франк және японский иенаның графигі тұр, нарқы тұр. Бізде айтқанда мұндағы графикті бірінші көздеп аламыз. Мұндағы графиктің көзқарасын трендовый линиясыз аламыз. Мұндағы максимальный көтерілген ценаға қарайтын болсақ, біздегі ценовый котировкаға қарайтын болсақ, 173-тен 658-ге аяғына дейін өлшеп алу үшін максимальный басталғаны 173-те 658, соңына дейін барған мұнда 173-те 116 болған. 173-те 658-ден 173-116-ға дейін максимальный тұрып түскен бұл баға. Ненің арқасына түскен? Мұндағы свечалардың арқасына түскен. Мұнда ірі свечалар тұр ғой міне. 1, 2, 3, 4, 5, вот осы свечалардың арқасында бұл бағаны түсіріп тастады. Үлкен сатушылар келді да, бағаның бәрі осылай түсіріп тастады. Мына жерде кішігірім игроктар болды, оның арқасында бір разворот болды. Біз өлшеп алған 173-те 116-ға келіп тоқтады. Бұл жерде бір кішігірім разворот болды, тоже уже баға ценовый котировка болып кетті. Оның арқасында мына жерге келіп, мұндағы төңірекке келіп, бізде бір разворот жасап берді. Значит, бұл келешекте шорт позициясына кетіп жатыр деген сөз, достар. Достар, мен қазір сделка ашпаймын, өйткені біз поддержка аймағы мен сопротивление аймағын сызып алуымыз керек. Содан кейін барып біз нақты графиктің қайда баратынын көре аламыз. Мұндағы максимально тұрған жерден скопление аймағын сызып аламыз и бізде поддержка аймағын астынан белгілеп аламыз. Енді біз нақты қарайтын болсақ, біздегі свечаларына мән беретін болсақ, мұндағы үлкен свеча тұр. Бұның жоғарысына қарайтын болсақ, тен үлкен болып тұр, астында тен кішігірім болып тұр. Значит, бізде пәске қарай кетіп жатыр баға. Кішігірім игроктар, мини игроктар кетіп баратыр. Қазір біз осы графикті бітіреміз. Кейін барып біз алдағы уақытта Pocket Option'нан біз өзіміздің сделкамызды қарастыратын боламыз. Біздегі свечаның уақыты бітті. Енді бізде жаңа свеча ашылды. Бізде қарайтын болсақ, мұнда астына қарай тұр. Мұндағы екі свечаға қарайтын болсақ, значит, бұл астына қарай түсіп бара жатыр, достар. Енді біз не істейміз? Pocket Option'ға кіреміз. Біздегі таймфрейм 5 минутта тұр. Сделка ашатын уақытымыз 2 минутта тұр. Біз сделканы астына деп қарастыратын боламыз, достар. Все, достар, біз сделка аштық. Ценовый котировканы ашылған уақытына қарайтын болсақ, бізде 173-те 0.61 болып тұр. Ашылған уақытта баға нормальный кетіп баратыр ойдағыдай. Достар, бізде прибыл плюс болып түсті. Бүгінгі анализіміз ойдағыдай болды. Өйткені біз дәлме-дәл бағаның нақты қайдан келгенін зерттедік және мұндағы объемдарына қарадық, мұндағы свечаларына мән бердік және сопротивление және поддержка аймақтарын белгілеп алдық. Баға нақты қайда баратынын да білдік. Келесі видеода кездескенше, достар, сау болыңыздар.